Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы Жамбыл жерінде атап өтілетін болды. Бұл туралы бүгін өңірге жұмыс сапарымен барған үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев мәлім етті. Вице-премьер сапар барысында осы тарихи шараны өткізуге лайықты дейтін бірқатар жерлерді аралап көрді. Ел тарихының тым тереңде жатқанын, сан ғасыр бұрында өркениеттің бесігі болғанын айғақтайтын дүниенің бірі көне Тараз шаһарының орны. Археологтардың ыштахатты жұмысының арқасында бүгінде бұл маңнан көне сарай мен медресе, орталық даңғыл жол, қыштан жасалған магистральды су құбырының орны топырақтан аршып алынды. Үкімет басшысының орынбасарына келешекте осы орында бой түзейтін тарихи мәдени орталықтың жобасы таныстырылды. Бердібек Сапарбаев сондай-ақ сапар барысында Тараз қаласындағы жүрек кардио орталығы мен Тараз арена спорт сарайын аралап көрді. Соңынан облыстың белсенді тобымен мәжіліс өткізіп, елбасы жолдауынан туындайтын міндеттер жайын сөз етті. Қандай бір қиындық болмасын, экономиканың даму қарқын төмендетпей, халықтың әл-ауқатын, тұрмысын жақсартуымыз керек. Ең негізгісі жұмыссыздықтарды көбейтпеуіміз керек. Осының барлығы халықтың бірлігі менен ынтымағына байланысты. Біз енді еш уақытта ұмытпауымыз керек Қазақстанның көпұлтты мемлекет екенін.